Баршаңызға сәлем достар. Бүгін салмасына пияз салынып жасалынатын қатпарлы нанның рецептісін ұсынамын. Бұл қаттаманы жасауға ешқандай қатпарлы қамырдың қажеті жоқ. Бұл әрбір қыз-келіншектің үйінде бар құрамдардан жасалынады. Ең алдымен қамырын дайындаймыз. Ол үшін жылы суға 1,5 шай қасық тұз, 1 дана жұмыртқа салып, жұмсақ қылып қамырын илейміз. Құрметті достар, жай ғана тамашалап отырмай, видеом пайдалы болып жатса, ыстық лебіздеріңізді білдіре отырыңыздар. Осылай жұмсақ қылып қамырын илеп, бетін жауып 25-30 минутқа қойдым. Енді осы аралықта салмасын дайындаймын. Менде үлкен болғасын 3 пиязды қолдандым. Шағындау, кішкентайлау болса 4-еуін қолданасыздар. Жұқа етіп, осылай теркінің көмегімен ұзыншалап тураймыз. Бұл жерде жұқа етіп турау маңызды, өйткені қалың болса, ол қамырымыздан шығып кетуі мүмкін. Енді осы дайын болған пиязыма тұз, қара бұрыш және де паприканы бір қасықтан қосып, пиязымды әбден араластырамын. Енді 25 минут тұрған қамырымызды алып, алдымен қолыммен басып, содан кейін оқтаумен жазамын. Осылай қамырымды жұқа қылып жазып алдым. Енді мен ортасына сұйық май қолдандым. Бұл жерде сұйық май қолданасыздар ма, немесе маргаринді ерітіп қолданасыздар ма, ол өз еріктеріңізде. Қамырдың шетіне дейін қатты тақап жақпаймын, өйткені қазір қамырымызды рулет қылып ораймыз, сол кезде май шығып кетуі мүмкін. Енді міне салмасына дайындап қойған пиязымызды осылай сеуіп шығамыз. Тағы да басқа видео рецепттерімді қарап отыру үшін каналыма тіркеліп қойыңыздар. Ортасына салмасын толықтай салып, қамырымызды осылай рулет қылып орап шығамыз. Келесі қамырларымды дайындап болғанша осылай бетін пленкамен жауып қоямын. Дайын болған қамырларымызды қолымызбен жеңілдеп қана басамыз. Қатты басудың қажеті жоқ, өйткені майы бөлініп кетуі мүмкін. Қатты қызып тұрған табамызға лепешкамызды салып, осылайша екі жағы қызарғанша пісіріп аламыз. Қараңыздар, қандай қатпарлы. Дәмі деген өте керемет. Мына пияздың иісі. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін.